Інің сенің мектебінде оқыса, до конца қара. Иә, балдар, қосылыстар осындай жағдайда. Апай, інімді алып келсем бола ма? Бар тез. Рахмет. Тез, тез келмейсің ба? Кірші тез. Ініңнің аты кім? Дамир. Дамир, бар, артқа отыра ғой, бар. Рахмет. Інің сүп сүйкімді ғой. Сен де қазақтың сұлу қызы екенсің. Ей, көтің қысып отыр. Атың кім? Айдала. Най, жеп қояйын ба, мысығым ау? Мяу деші. Өзіңе көп алмашы. Жартысын аламын, не болды сонша? Атың кім? Барс. Сенің атың кім? Бакыт. Барс, баксқа шығасың ба? Шығам, конечно. Е, Барс, мына сен черт деп жатыр. Қалай черт, е, бакс? Е, мында келші. Мен өйтіп айтқан жоқпын. Қызға, ойбай. Шуламаймыз. Қой, таңқысшы. Класстан шығып кет, бар. Апай, бірдеңе айтып жіберейінші. Құрметті достар, Жалқаудың телеграм каналына тіркелсеңдер, Жалқау сендерге ақша тауып үйретеді. Ссылка профильде, өт, тіркел, ақша тап. Құра. Айдала, номерім жазып ал: 872 098 64. Звонда, жаным, күтемін.